Қазақ ақыны әдебиеттанушы аудармашы Мұзафар Әлімбаевтың 100 жылдығына арналған «Балдәурен балалық» атты портрет кеші өтті. Шараны Бөрлі аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі ұйымдастырды. Оған аудандық кітапханалардың тұрақты оқырмандары, балабақшалар мен қала мектептерінің педагогтері, бүлдіршіндер қатысты. Мұзафар Әлімбаев 70-тен астам кітаптың авторы, лирикалық әдеби шығармаларымен, балаларға арналған өлеңдерімен және ертегілерімен танымал, аударма ісімен де айналысқан. Мұзафар Әлімбаев қазақ руханиятында, қазақ әдебиетінде өзінің орны ерекше тұлға. Мұны біз ақын ретінде ғана емес, сонымен майталман журналист, публицист, әдебиет зерттеуші ретінде де танимыз. Мұзафар Әлімбаев қазақ тіліне алғаш рет Манас эпосын аударған тұлға ретінде де белгілі. Тұлға тарихты жасайды демекші, бүгін мінекей осы кеште Мұзафар Әлімбаевтың 100 жылдығына арналған әдеби кешімізде кітапханалар, аудандық кітапханалар, оқырмандарымыз осы кешке арналған өздерінің туындыларын, Мұзафар Әлімбаевтың туындыларын көрсететін болады. Бұл шарамыздың мақсаты балалар әдебиетінде өз орнын қалдырған жазушымыздың мұраларын, туындыларын насихаттау болып келеді. Мұзафар Әлімбаев 1923 жылы 29 қазанда Павлодар облысы Шарбақты ауданы Маралды ауылында дүниеге келген. 25 жыл «Балдырған балалар» журналының бас редакторы қызметін атқарған. Пугачев мектеп Бөбекжай балабақша кешенінің оқушысы, жергілікті кітапхананың тұрақты оқырманы Мұзафар Әлімбаевтың өлеңдерін сүйіп оқиды. Автор Мұзафар Әлімбаев, ұстазыма. Сүйікті парасатты мұғалімім, өзіндей адам жанын ұғатын кім, бас сүйіп шәкіртімнің құрметіне. Алдымнан алғыс өлең шығар бүгін. Бердім бе ата кітап әліппенді, солдатай сапқа тізеп әріптерді. Алғашқы сабағының өзі дағы, алдыма әлем сырын алып келді. Әлемді араладым бір өзінменен, көргенім екеу емес мың көзменен. Ол сондай Қазақстанның тұңғыш әнұранының авторларының бірі. 1982 жылы «Аспандағы әпке» жинағы үшін Абай атындағы республикалық мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты, еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, Ұлы Отан соғысының ардагері. Шығармашылық кеште Мұзафар Әлімбаевтың өлеңдері оқылып, қатысушыларда өз туындыларын ұсынды. Сонымен қатар шарада жазушы кітаптарының көрмесі ұсынылды. Оның әдеби шығармалары талқыланды. Мектепке дейінгі ұйымның бүлдіршіндері, би ұжымдарының орындауындағы музыкалық нөмірлер кештің сәнін аша түсті. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.